Tamız ayının 3-ші жексенбісі спорт күні осыған орай Мұнайшы стадионда кең көлемде Атырау Спорт Фест 2023 салтанатты шарасы өтті. Аталған кешке облыс әкімінің орынбасары, басқарма басшылары, спортшылар және мыңға жуық атыраулық қатысты. Шараның шымылдығы спортшылардың салтанатты шерумен ашылды. Кейін облыс әкімінің орынбасары Марат Мурзиев алғы сөз алып, өңірімізде бұқаралық спортты дамытуға ерекше мән беріліп, спорт кешендерінің жүйесі кеңейіп, спортпен шұғылданушылар саны өсіп келе жатқанын айтты. Бұл шараның беретін маңызы, бұл шарада біз Атырау облысының жас ерекшелігі бойынша жастар құрама командасын, жоғары жетістікке спортшыларды, ардагер спортшыларымызды және еңбегі сіңген жаттықтырушыларымызды облыс көлеміндегі тұрғындарға таныстыру және алда болатын баршаға белгілі 2024 олимпиада ойындарына үміткер спортшыларымызға елдің батасын алу, жалпы халықты осындай шараға салауатты өмір салтын қалыптастыру мақсатында спортпен шұғылдануға шақыру мақсатында ұйымдастырылып жатқан шаралар. Салтанатты шарада сала қызметкерлері мен ардагерлері, спортшылар, дене шынықтыру мен спортты дамытуға сіңірген еңбегі үшін Қазақстан Республикасы құрметті спорт қызметкері, ардагерлер кеңесінің тәлімгер, алып қыран төсбелгісі мен сондай Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрлігінің құрмет грамотасы мен алғыс хаты мен облыс әкімінің алғыс хаты мен ұлттық олимпиада комитетінің медалі мен алғыс хаты мен марапатталды. Атыраулықтар, бүгінгі спорт күні құтты болсын. Шақырғандарыңызға мыңда бір рахмет. Көңілді кешті бірге өткізейік. Осы келіп жатқан спорт мерекесімен бүкіл атыраулықтарды, бүкіл қазақстандықтарды құттықтаймын. Жалпы денсаулығы, тембола жансаулығы мен үшін сондықтан осындай спортқа көңіл бөлініп жатқаны өте керемет. Марапаттау рәсімінен кейін салтанатты шара мерекелік кешпен жалғасты. Кештің тізгінін Дәулет Бижанов пен Салтанат Серкебаева ұстады. Қала тұрғындары мен қонақтарына Мархаба Сәби, Әмре, Еңлік, Илхан, Желтоқсан сынды қазақ эстрадасының жұлдыздары мен жергілікті өнерпаздар өнер көрсетті. Өте көп халық жиналған. Атыраудың бүкіл спорт департаменттері, спорт басқармаларын жинап, федерацияларды жинап, осында үлкен шеру өтті. 70-тен астам менің білуімше спортсмендерді марапаттады. Және бұл алдағы алдымызда кеткен олимпиада ойындарына бір қат не ретінде, еске салу ретінде сондай бір шара. Атырау спорт фестивалі мұндай кең көлемде алғаш рет өткізілді. Шараның жоғары деңгейде өтуіне жас волонтерлар зор үлес қосты. Келер жылдары облыс спортын дамытып, спортшыларды ұлықтап, осындай мерекелік кешті бұдан да ауқымды түрде өткізу жоспарлануда. Гауһар Нұрлыбекқызы, Тілеха Бұлғымаров, жаңалық қызметі.